Ассаламу алейкум, ТТК Қырғы арнасының эфирінде жаңалықтар қызметі. Студияда Еркебұлан Нұрпейісов, алдымен аңдатпа. Халық қалаулысы Қарақат Әбден елдегі гендерлік теңдіктің сақталмай отырғанын айтып, үкімет басшысы Әлихан Смайыловқа сауал жолдады. Ақтөбе облысында ерекше қорғалатын аумақ Ақтоғай қырқасына қауіп төнуде. Орал қаласында ішек инфекцияларының саны артып барады. Қазақстанда халықтың 50%-дан астамын әйелдер құрап отырғанда, неге басшылықта да нәзік жандар 50% орындалмайды? Гендерлік теңдікті қамтамасыз ету үшін біз 30%-ға жетіп 50%-ға ұмтылуымыз керек, дейді мәжіліс депутаты Қарақат Әбден. Халық қалауысы елдегі гендерлік теңдіктің сақталмай отырғанын айтып, статистиканы алға тартып, үкімет басшысы Әлихан Смайыловқа сауал жолдады. Үкіметтен әйелдердің саяси көшбасшылығын дамыту бойынша нақты бағдарламаларды даярлауды сұрады. Қазақстанның билік эшелонында әйел басшылардың саны әлі де болса еркектерге іле салмай отыр. Халықтың 51%-ын әйелдер қауымы құрайды, дегенмен елдегі саяси өмірге әйелдер ерлермен қатар қатысып отырған жоқ, деп санайды депутат Қарақат Әбден. Мемлекеттік басқару ісінде, саясатта, бизнесте де әйелдер үлесі біршама артқан, жоққа шығара алмаймыз. Үкімет құрамында 4 әйел министр бар. Бірақ осыған қанағат етіп отыруға болмайды, дейді депутат ханым. Өздеріңізге мәлім, сайлау заңына енгізілген өзгерісте жастармен бірге әйелдердің парламенттегі үлесін 30%-ға арттыру қарастырылған. Президент квазимемлекеттік компанияларды басқарудағы әйелдердің үлесін 30%-ға арттыруды тапсырды. Алайда мемлекеттік компаниялардың басқарушы санатында әйелдердің үлесі небәрі 7%-ті құрап отыр. Қазақстан темір жолы, Кего, Қазақтелеком сияқты ірі компаниялардың директорлар кеңесінде бірде бір әйел жоқ, деп ренжіді депутат. Түркістан облысын алсақ, әкімнің 5 орынбасары бар. Бірақ оның ішінде бірде бір әйел жоқ. Облыстағы аудан әкімдерінің саны 17, оның біреуі ғана әйел. 21 басқарма болса, оның біреуіне ғана әйел жетекшілік етеді. Бұл көрініс басқа өңірлерде де ортақ деуге болады. Өңірлерде әйелдердің жалпы үлесі 17.8%-ді ғана құрайтын көрсетіп отыр. Тіпті ең мықты кадрлар шоғырланған Астананың өзінде де бірде бір әкім орынбасары жоқ. Қаладағы 5 аудан ішінде әйел әкім тағайындалмаған. Халықаралық рейтингте Қазақстан әлемнің 146 елін қамтитын жаһандық гендерлік теңдік бойынша Оңтүстік Африка, Ямайка, Мозамбиктен кейін 62-ші орында тұрған жайы бар. Керек десеңіз, статистикалық мәліметтерге сүйенсек, мектептер мен жоғары оқу орындарда ұлдарға қарағанда үздік оқитын қыздарымыз көп. Жалпы халқымыздың 50%-дан астам үлесін құрап отырған әйелдер неге басшылықта да 50% орынды алмайды деген заңды сұрақ туындайды. Көп ойланудың қажеті жоқ. Біз 30%-ға жетіп, 50%-ға ұмтылуымыз керек. Үкімет басшысына жолдаған сауалында депутат гендерлік саясатты жүзеге асырудың уақыты келді, деді. Бұл орайда премьерге ұсынысын жолдады. Әкімдердің қызметін бағалайтын рейтингте өңірдегі топ-менеджменттегі әйелдердің үлесін анықтайтын көрсеткішті қосуды, үкімет тарапынан әйелдердің саяси көшбасшылығын дамыту бойынша нақты бағдарламалар дайындауды талап етті. Сондықтан домалақ ананың көзіндей болған сауатты, саналы әйелдің бүгінгі үні мінберден естілуі тиіс. Құрметпен депутат Қарақат Әбден және Ауыл партиясы фракциясының депутаттары. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК Ақыры телеарнасы, Астанадан. Қазақстандықтардың жеке мәліметі қорғалмай жатыр. Оған бір дәлел, алаяқтардың құрбауына түсіп, алданып жатқандар саны артты. Азаматтар өз атына несие рәсімделгенін кеш біліп, жоқ жерден банктердің алдында борышкер болып жатқан деректер жеткілікті. Депутаттар Қазақстан Республикасының кейбір заңнамалық актілеріне ақпаратты қауіпсіздік мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы заң жобасын талқылады. Халық қалаулылары азаматтардың құпия жеке деректерін қорғауды күшейту, мұндай заң бұзушылықтарға барғандарға салынатын айыппұлды арттыруды ұсынды. Қазақстандықтардың жеке деректері әлеуметтік желі арқылы тарап жатыр. Телеграм мессенджеріндегі бот кез келген адамның телефон нөмірі, мекенжайы, жұмыс орнын іздеген жанға оңай тауып бере алады. Тіпті басында ақпаратты тегін тауып беріп отырған бот артынша нәтижелерді іздеуді тоқтатып, ақылы түрде жазылуды ұсынған. Ал оған жазылу үшін ресей рублінде төлем жасау керек. Отандық бақ бетінде бұл келеңсіздік жайында ақпарат тарасымен цифрлық даму министрлігі түсініктеме берген еді. Азаматтардың жеке деректері түрлі әлеуметтік желідегі ақпараттар арқылы қолжетімді болды.
яғни жеке мәліметтер Telegram, Facebook, WhatsApp және өзгеде онлайн платформалардан жинақталған мәліметтер деп түсіндірді министрлік. Парламент мәжілісінде ақпаратты қауіпсіздік мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы заң жобасы талқыланды. Депутат Екатерина Смышляеваның айтуынша, заң ақпаратты оның ішінде дербес деректерді қорғаудың құқықтық базасын қалыптастыруға арналған. Әрбір оператор реттеушіге дербес деректердің таралып кеткен туралы хабарлауы тиіс, ақпараттың таралып кету анықталған сәттен бастап 3 күн ішінде берілуі керек. Алайда цифрлық даму министрлігінде ақпаратты қауіпсіздікті қамтумен айналысатын құрылымда бар жоғы 20 қызметкер ғана бар. Депутаттар олардың санын арттыру керек, немесе жеке мекеме құруға жеттейді. Онда бар жоғы 20 адам жұмыс істейді. Отырыста депутаттар осы мәселені көтердік. Біздің жеке деректеріміз еркін айналымда жүргенде, оны қорғайтын құрылымды мықтау керек. Цифрлық даму министрлігі базасында құрылымның қызметкерлер санын арттыру қажет, немесе халықаралық тәжірибедегідей жеке мекеме құру керек. Заң жобасындағы жаңашылықтардың бірі ақ хакерлер институтын және Bug Bounty платформасының Қазақстандық аналогы жұмысын құқықтық реттеу ұсынылып отыр. Бұл шара ақпараттық жүйе зерттеушілердің ақпараттық жүйе қателіктері мен осалдықтарын анықтап таратуға ықпал етеді. Белгілі болғандай басқарылатын хакерлік бұзу тапсырыс иелерінен келеді. Қатынастар арнайы платформалар арқылы ресми түрде жасалады. Барлық жұмыстар заң аясында жүргізіледі. Әлемде мұндай платформалар ақпаратты қауіпсіздік бойынша үздік мамандар таратады. Қазақстандықтардың жеке мәліметтерін заңсыз қолданғандардың жауапкершілігіне қатысты айыппұл көлемін арттыру ұсынылды. Енді осылай факт болған кезде бізде арнайы заң жеке деректер туралы заң бойынша арнайы штраф айыппұл салынатын болады. Осы директорын иелерге, ақпараттық жүйенің иелерге. Айыппұл көлемін бағана айттым, ол 100-ден 1000-ға дейін МРП. Сондай ақ алаяқтардан зардап шеккен қазақстандықтардың жеке сәйкестендірілген нөмірін ауыстыру да ұсынылды. Алайда цифрлық даму министрлігінің өкілдері заңнамада жеке сәйкестендіру нөмірін өзгерту қарастырылмаған деді. Депутаттар бастамашы болған ақпараттық қауіпсіздік мәселелері бойынша заң жобасы бірінші оқылымда мақұлданды. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК Қыркүйек телеарнасы, Астанадан. Ақтөбе облысында ерекше қорғалатын аумақ Ақтолағай қырқасын сақтап қалуға тырысуда. Байғанин ауданында орналасқан ғажайып мекен ұзындығы 90 шақырымды құрайтын тау сілемі. Белгілі болғандай, бұл аумақта көмірсутектерді барлау жұмыстарын жүргізу қолға алынбақшы. Бұл жаңалық жұртшылық арасында кең резонанс тудырды. Бірегей жерден мұнай іздемек болған кәсіпкердің әрекетіне өңір тұрғындары наразы. Жұрт геологиялық барлау жұмыстары Ақтолағай жолына орны толмас зақым келтіреді деп қауіптенеді. Үстірт ашық аспан астындағы мұражай деп аталады. Оның ерекшелігі күндіз күннің әсерінен бор таулары үш рет түсін өзгертеді. Экологтардың айтуынша қоғамдық тыңдаулар өтіп, жеке компания келісімін алып, жабдықты орнатып қойған. Бірақ аумақтың нақты шекарасы белгіленбейінше жоспарланған барлау жұмыстары басталмайды. Паспорты да жоқ. Жерде әлімгеден құрылған резервуаты да жоқ. Мемлекеттік экологиялық сараптама рұқсат алу Қазақстан Республикасы экологиялық кодексін деген нормалар не үшін бекітілген? Яғни осыны кез келген жұмысты әр өзінің заңды жеке тұлғалар жүзеге. Ақтаудағы қала тұрғындары мен қонақтары серуендейтін теңіз жағалауын егеу құйрықтар қаптап кеткен. Дабыл қаққан кездейсоқ куәгерлер тышқан тектестің видео жазбасын әлеуметтік желіде жарыса жариялауда. Ал мамандар соңғы 10 жылда егеу құйрыққа қарсы залалсыздандыру жұмыстары жүргізілмегенін айтады. Маңыра тыршылар қара. Маңыра тыршылар. Бұл бейне жазбалар әлеуметтік желіде қызу талқыға түсіп жатыр. Теңіздің ауасымен тыныстануға келетіндер емін еркін отыруға үрейленіп қалдық дейді. Себебі кеміргештер адамнан да сескенбейтін болған. Егеу құйрықтар міне дәл осындай тастардың астын паналап алған. Олар жағалауда шашылып жатқан тағамның қалдықтарымен қоректенеді. Жалпы бұл жерде фастфуд орталықтарда бар. Кеміргештер әсіресе сол маңайларды торуылдайды дейді жағалауға келушілер. Тең жағы постоянно келем таңертең кешке балалармен осылай қыдырып. Но келген жағдайда бұл жерде отыру невозможно. Үлкен-үлкен кресалар жүреді. Мына теңізден көбінесе пароходтар келеді ғой. Сол пароходтан келетін болар деп отырмын. Басқа жақтан келеді. Осы мына халықтар келеді мында. Жиналады, тамақтан тастап кетеді. Сол тамақтарға келетін болар осы.
Қалалық санитарлық эпидемиологиялық бақылау басқармасының басшысы. Әді жәндіктерді жаппай улау жұмыстары соңғы 10 жылда жасалмағанын айтады. Әкімдік қаражат бөлсе, олайтын білікті мамандар бар деп жауабын қысқаша қайырды. Я, қалана улайтын уақыт келді. Бұрын залалсыздандыру жұмыстары жыл сайын жасалушы еді. Соңғы 10 жылда аталмыш мәселеге ешкім бас қатырмаған секілді. Егеу құйрық тез көбейеді және түрлі ауруды тасымалдайды. Қауіптің алдын алу үшін қайтпек керек. Алдымен қаражат бөліп тезірек шұғыл шараларға бұлдауымыз қажет. Бұл бірінші кезекте тұрғындардың қауіпсіздік үшін жасалатын шаруа. Ауру тарамасына ешқандай кепілдік жоқ. Егеу құйрықтар даланы қойып үйге де кіріп алған. Әкімдік әлеуметтік желіде тараған видео жазбадан кейін залалсыздандыруға кіріспек. Мамандар қала тұрғындары мен қонақтарына тамақ қалдықтарын жағалауға емес, тиісті қоқыс тастау орындарына апарып төксе екен деген өтінішпен шектелді. Егеу құйрықтың көбеюіне бірден бір себеп сол екенін айтады. Жасұлан Мұқағали, Нұрдәулет, арнайы ТТК 42 үшін Маңғыстау облысынан. Маңғыстау облысында бұзақылық азаймай тұр. Полиция департаментінің мәліметінше биыл 5000-нан аса адам вандализм бойынша әкімшілік жауапқа тартылған. Жақында Ақтауда 3 бала жағажай қоршауын қиратып кеткен. Полицейлер тәртіп бұзғандарды ұстап, жақындарын шақыртқан. Бұзақылық жасаған жасөспірімдердің ата-аналарына 34500 теңге айыппұл төлеу міндеттелді. Белгілі болғанда 11, 7, 6 жастар балалар ойнап жүрген кезде жалаудағы қоршауларды сындырған. Балаларды заңды өкілдермен Қазақстан Республикасы Әкімшілік кодексінің 127-ші бабы бойынша әкімшілік хаттама жасақталды. Сондай-ақ ата-аналармен және балалармен профилактика әңгіме жүргізілді. Естеріңізде болса, шілде айында арна тілшілері қоғамдық көлік ақысының көтерілуі мүмкін екенін мәлімдеген болатын. Жолаушы тасымалдаушылардың тарифтік өсіруді сұраған өтініштері қаралып, бүгінде жол ақысы қымбаттады. Осы мәселе бойынша Орал қаласы әкімшілігінің мәжіліс залында брифинг өтті. Жиналыста қоғамдық көліктердің хал-ахуалы да көтерілді. Осыдан бір ай бұрын Асхат Көлбаевтың жауабын өздеріңізге жеткізген болатынбыз. Ол жанармай құны 3 есеге өсті. Жолаушылардың жалақысы 180 мыңнан 350 мың теңгеге дейін. Қосалқы бөлшектерде қымбаттауда. Сол себепті тасымалдаушылар бізге өтініш тастады деген еді. Ал бүгінде бұл мәселе шешілді. Енді тұрғындар қолма-қол 200 теңге, карта және телефон қосымшасы арқылы 120 теңге төлеулері қажет. Бұл туралы әкімшіліктің мәжіліс залында қала әкімінің орынбасары хабарлады. Орал қаласының жолаушыларын әлеуметтік мәні бар тұрақты тасымалдау тарифтері төлем тәсіліне байланысты келесі мөлшерде белгіленсін. Жолақысын ұялы телефон байланыс операторының көрсетілетін қызметтері немесе көлік картасы, немесе мобильді қосымша арқылы қолма-қол ақшасыз төлеу кезінде 120 теңге, жолақысын қолма-қол ақшамен төлеу кезінде 200 теңге. Біз бұл шешімді қабылдамас бұрын талқылаулардан өткіздік. Жолаушы тасымалдаушылардың да өтініштерін ескерусіз қалдырмадық. Халықтың жағдайын да орта есеппен бақыладық, кейін ортақ шешімге келдік. Таяқтың екі ұшы болады демекші, бізде бұқараның пікірін тыңдауды жөн көрдік. Халықтың қарана мен қарасуға деп тапқан напақаларынан жолақыға деп санап қойған тиын-тебендері бұған жетеді ме? Мұндай тарифтерді қарапайым тұрғынның қалтасы көтереді ме? Бұл туралы ел не дейді? Ол қиын болады, біреулердің болмайды ақшалар қолма-қол. Жаңағы несінде. Қиын болады енді көбіне. Қиын болатын сияқты. Осы 80 теңгенде шақталып отқан сияқты, қарасаң кейбір адамдар. Так людей не хватает денег. Сейчас, говорит, мука подорожает, теперь проезд подорожает. А как жить, неизвестно. Это қымбат қой дым. Оған енді қазір зарплатамыз шамалы енді. Білмеймін де. Тауар қандай болса, бағасы да сондай болады, дейді мамандар. Алайда біздің қаланың сын көтермес жолдарында жүрген ескі автобустарға екі есе бағамен төлем жасау жолаушы тасымал саласына өзгеріс алып келер ме екен? Тұрғындардың аузынан шыққандай 80 теңгені әзер тауып күнелтіп жүргендер де көп. Қоғамдық көліктердің жүру кестесі мен ішкі жағдайын жаңғыртып алсын, кейін соған сай баға қойсын деп отыр бұқара. Қосалқы бөлшектерде қымбаттауда, сол себепті тасымалдаушылар бізге өтініш тастады. Біз қазіргі таңда оны мәслихаттағылармен қарастырудамыз. Дегенмен бұл шешім қабылдануы мүмкін. Себебі барлығының бағасы өсіп жатыр, алайда зейнеткерлер мен балалар тегін жүреді. Ал 7 жастан асқан балаларға 40 теңге болып қала береді. Әкімдіктегілер мәлімдегендей, балалар мен қариялардың жол жүру ақысы тегін болған місе тұтпақпыз. Мөлдір Садыргалиева, Қалымқас Песенғалиқызы, Марлен Искалиев, Нұрлан Шамгонов, ТДК 42 телеарнасы.
Урал қаласында ішек инфекцияларының саны артып барады. Бұл туралы санитарлық эпидемиологиялық бақылау басқармасы қызметкерлері хабарлады. Қаладағы эпидемиологиялық жағдай тұрақсыз көрінеді. Сальмонеллездің дизентерияның өсуі байқалады. Науқастардың жартысынан көбі 14 жасқа дейінгі балалар. Эпидемиологтар жеке гигиена ережелерін сақтауға, сондай-ақ науқастармен тығыз байланыста болудан аулақ болуға кеңес береді. Ішек жұқпаларының арасында дизентерия, сальмонеллез және тағамен улану ауруларының өсімі байқалуда. Осы аурулардың арасында балалардың ішінде 14 жасқа дейінгілердің арасында 57% ауырғандығы көрсетіп отыр. Оған қоса 57%-ның ішінде 19% ұйымдастырылған мекеменің арасында ішек жұқпамен ауырғанын көрсетіп отыр. Батыс Қазақстан облысында көк жөтел ауруының екі жағдайы тіркелді. Бұл туралы санитариялық эпидемиологиялық бақылау департаментінің мамандары хабарлады. Көк жөтел ауруы бір жасқа дейінгі және бір жасқа толған сәбиден анықталған. Ауырған балаларының бірі көк жөтелге қарсы бір екпесін алған, екіншісі ата-ананың қарсылық білдіруіне байланысты вакцина алмаған болып шықты. Сала өкілдерінің айтуынша, вакцинация жоспарлы түрде ұлттық егу күнтізбесіне сәйкес 2-сі, 3-і, 4-і және 18 айда жүргізіледі. Бұл процесс сәбилер арасындағы көкжөтел ауруының алдын алатын жалғыз әдіс. Соның нәтижесін аурушаңдық жиелеген. Балада негізгі клиникалық белгісі бұл жөтел. Жөтел жаңа спазмды деп айтамыз, ұстамалы жөтел болады. Әсіресе бала кеште, түнде қатты қиналады жөтелден. Сосын құсат, әлсіздік болады, жаңа еріндері көгереді. Бұл жөтел жаңа 3 аптадан 6-8 аптаға дейін жаңа ұзаққа созылады. Облыстағы ата-аналарға айтарымыз, балаларды иммундаудан кештірмеу керек. Уақытында жаңа прививканы алып, екпені алып, жаңа балаларын қауіпті аурулардан қорғаңыз деп айтқымыз келеді. Батыс Қазақстан облысында тұмауға қарсы вакциналардың 150 мың дозасы бөлінді. Орал қаласында 84 205 вакцина қарастырылған. Заңға сәйкес бірқатар азаматтар тұмауға қарсы вакцинаны тегін ала алады. Бұл диспансерлік есепте тұрған балалар, мектеп-интернаттардағы жабық мекемелердегі оқушылар, қарттар үйінің бейімде орталықтарының емделушілері, 2 және 3-ші триместрдегі жүкті әйелдер. Ең басты салауатты өмір салтын, тиімді тамақтану жүргізу, оған қоса иммунитетті нығайту мақсатында дәрумендері бар түрлі тағамдарды қолдану және жеке бас гигиенасын қатаң сақтау. Маңғыстау мұнайгаз акционерлік қоғамы және оралдықтар арасында дау туды. Сырымдатов 32-2 көшесінде орналасқан үйдің тұрғындары шатырдан аққан су жедел сатының жиі тоқтауы мен механикалық қабатты су басуына әкеп соқтырғандарын айтып, біздің редакциямызға шағымданды. Жөндеу жұмыстарын жүргізу қиындық тудыруда, өйткені шатырға мұнайгаз компаниясына тиесілі пентхаус арқылы ғана көтерілуге болады екен. Компания өкілдері шатырға шығуға рұқсат бергенімен 9 айдан бері жарна төлемеген. Мәселенің мән-жайын тілшілеріміз анықтады. Орал қаласы Сырымдатұлы көшесіндегі көпқабатты үйлердің бірінің тұрғындары соңғы бірнеше айда қатты қиындықпен кездескен. Мұның бәрі үйдің шатыры тесіліп, тамша ағудан басталған. Бұл жедел сатының істен шығып, техникалық қабаттың суға толуына себеп болған. Ал тұрғындарға Маңғыстау мұнайгаз акционерлік қоғамына тиесілі пентхаус арқылы өтпей шатырды жөндеуге қол жеткізу мүмкін болмады. Қазір шатырдан су ағып жатыр. О техникалық қабатты суға толтырып, жедел сатының да жұмысына әсер етуде. 16-шы қабатқа да су кеткен. Барлық құзырлы органдарға хабарластық, акт жасадық. Әлі де шешімін таппай келеміз. Өзіміз ақша жинап жөндеу жұмыстарын жүргізбекпіз. Тұрғындар жоғарғы қабатты емденген компания шатырға шығуға уақытша рұқсат бергенімен 9 ай бойы үйді күтіп сауға ешқандай үлес қосқан жоқ деп мәлімдеді. Маңғыстау мұнайгаз өкілдері шарт жасауға енді келген. Алайда ұсынылған шарттың талаптары тұрғындар үшін қолайсыз. Ал қазір шығындарды үйдің тұрғындары төлейді деп хабарлады меншік иелері бірлестігінің төрағасы. Келісім шартқа қосымшада тендер арқылы қызмет көрсету туралы пункт көрсетілген. Барлығымыз мүлік иесіміз, ол қандай қызмет екені ақылға қонымсыз. Және де өзге ел азаматтармен, компаниялармен келісімге келуге болмайды деген бар. Біз тек аула сыпырушылармен, техникалық қызметкерлермен азаматтық құқықтық келісім жасаймыз. Маңғыстау мұнайгаз акционерлік қоғамы хабарлағандай шарттың жобасын тұрғындар ұсынған. Ал компания енгізген өзгерістер бұл сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл туралы заңның нормалары. Коррупцияға жол берілмеудің жолдары талқыланған, көрсетілген, былайша айтылғанда. Разъяснение дейді ғой, былайша айтқанда. Басқа ешқандай обязать етіп, басқаша неге
вариант вести тұрған жоқ, уже проблема жоқ. Содан соң жаңағыдай қосымшалары бар, местное содержание дейді, жергілікті қамтамасыз ету. Бұл енді ол да чисто информационный ретінде, бұл жерде ешқандай обязанностер нелер жоқ, информация ретінде, просто предоставление информации. Маңғыстау-Мұнайгаз мен Орал қаласы тұрғындарының арасындағы дау жалғасуда. Компания шарттың талаптарын қайта қарап, төлем жасалып, ақша бөлінетінін хабарлады. Мөлдір Садыргалиева, Марлен Искалиев, Нұрлан Шамғонов, ТДК 42 телеарнасы. Атамекен өнер орталығында Республика күні мерекесімен БқИТУ-дың 25 жылдығына арналған шаралар аясында Батыс Қазақстан инновациялық технологиялық университетінің ұйымдастыруымен зороастризм ілімінің 2600 жылдығына арналған Заратуштра ілімі және Орталық Азия рухани мәдени және тарихи сабақтастық халықаралық ғылыми тәжірибелік конференциясының пленарлық отырысы өткізілді. Конференцияның мақсаты зороастризм ілімінің Орталық Азия елдері руханиятындағы мұрасының теориялық, практикалық және әдіснамалық мәселелерін зерделеу. Пленарлық отырыс Батыс Қазақстан облысы әкімінің орынбасары Бақытжан Хабирұлы Нарымбетовтің құттықтау сөзімен ашылады. Одан кейін Біріккен ұлттар ұйымы жаһандық коммуникациялар департаментінің өкілі және Қазақстандағы Біріккен ұлттар ұйымы ақпараттық орталығының басшысы Властимир Самек өз құттықтауын жолдады. Заратуштра ілімі Иран, Тұран халықтарына ортақ мұра болғандықтан оған қазақ халқы да еншілес деп білеміз. Заратуштра еңбегіне тек соңғы жылдар ғана назар аударыла бастады. Қазақ ғалымы Әлкейім Арылан өзінің ежелгі жыраңыздар деген кітабында осы Заратуштраның бастықта Авестаның көне түркі мәдениетімен тығыз сабақтастығын айтып кеткен болатын. Сонымен қатар белгілі кеңес түркітанушылары Кляш Торни және Сұлтаным сияқты ғалымдар осы Заратуштра ілімінің басты тарихи тамыры Орталық Азия, оның ішінде Еділ жайық бойы деп көрсеткен. Сондықтан осындай бағытта конференцияның қозғалып жатқан себебі осындай. Дей тұрғанмен, бұл енді көне діни көзқарастар, көне философия ілім, ол біздің қазақтың рухани дүниесінің, рухани құндылықтарының бойында сабақтасып жатыр. Ақтөбе облысында әдебиет, рух, қоғам атты 5-ші республикалық әдеби форум өтіп жатыр. Ақтөбе, Алматы, Қостанай, Қызылорда және Бішкектің қаламгерлері 11 аталым бойынша марапатқа ие болды. Қалам мен сөз шеберлерінің мерекесіне арналған жиынға арнамыздың түсірілім тобы қатысты. Әдеби форум еліміздің түкпір-түкпірінен ақын жазушылардың олардың шығармашылығын сүйер қауымның басын қосатын бірегей мәдени шара. Биыл форум халықаралық сипатқа ие. Миллион теңгелік жүлденің бірі Қазақтың белгілі ақыны драматург Қуандық Шаңғытбаевтың шығармаларының бірегей аудармасы үшін Бішкектен келген қонаққа берілді. Ұшындай фестивальдар, ұшындай сынақтар болса, бұл ұлам кейінгілерге дағын ұшындай өсуін көніне қуат береді де, жол көрсетеді. Сол үшін бұл мұндай фестивал мұндан да жақсы деңгейде. Азыр мысалы үшін шет өлкеден бірле Қырғызстаннан мен келсе бауырыңар. Кейін дағы көбейе берсін. Ақтөбе жері ондаған дарынды ақын жазушыны тәрбиелеп шығарған өңір екені белгілі. Ал бұл байлық ұрпақтан ұрпаққа жалғасуы керек деді форумда сөз алғандар. Балалар әдебиеті номинациясы бойынша ойылдың тумасы Азамат Әбілқайыр жеңімпаз атанып, Ізтай Мәмбетов атындағы сыйлықпен марапатталды. Жас журналист поэзияны жақсы көреді. Мектеп оқушыларына қызықты ертегілер мен өлеңдер жазады. Балалар әдебиеті бойынша шығармаларымды ұсындым. Шамамен бір екі кітапқа жүк болатындай шығармалар, мысалдар, ертегілер, тақпақтар, одан қалды драматургиялық шығарма бар арасында, жалпы балалар контентіне арналған. Сол бойынша қазір Ізтай Мәмбетов атындағы арнайы сыйлықты табыстап отыр. Байқауға барлығы 170 көркем жұмыс ұсынылған. Алматылық жазушы аудармалардан басқа барлық номинацияларға қатысып, Өтеген Канахин атындағы сыйлықты алды. Прозадан алып отырған негізі тұңғыш жүлдем деп айтсам да болады. Прозадан да көптен бері айналсам, бұл прозадан алып отырған Көкшібар аттың иісі атты шығарма. Бұл 2019 жылы жазылған. Кездесуде жемісті еңбек етіп жатқан жас авторлардың еңбегі ерекше атап өтілді. Форум аясында поэзия кештері, кітап тұсаукесері және басқа да мәдени шаралар өтетін болады. Айым Сүлейменова, Еркебұлан Серікұлы, Жомарт Құдайбергенов, Аймұрат Жақыппар, ТДК 42 телеарнасы. Қазіргі уақытта еліміздің барлық өңірлерінде 1712 Қазақстан халқы ассамблеясының аналар кеңесі жұмыс істеуде. Оның ішінде 178 аудандық және 1302-сі ауылдық деңгейде. Аталмыш ұйым өкілдері Орал қаласында республикалық деңгейдегі басқосуда жиналды. Форум ұрпақтары рухани тәрбиелеу және әйелдердің құқықтық сауаттылық деңгейін арттыру бағытында тәжірибе алмасу алаңына айналды. Толығырақ тілші сюжетінде.
Қазақстан халқы ассамблеясы аналар кеңесінің Ақжайық өңіріндегі мәдениетті ана мәдениетті ұлт бас қосуында рухани адамгершілік тәрбие талқыланып, өңірлердегі аналар кеңесі қызметі туралы тәжірибе алмасты. Іс-шарада алғаш болып сөз сөйлеген облыс әкімінің орынбасары Бақытжан Нарымбетов аталмыш кеңестің маңызды рөліне назар аударды. Бүгінгі шара сұлулық пен ізгіліктің бейнесі саналып, тұтас еліміздің дамуына ұйытқы болар. Қазақтың анасы деген атқа лайық, саналы ұрпақ, қазақ елінің нағыз патриоттарын тәрбиелеген аналарымызды ұлықтауға арналып, 21-ші ғасыр әйелінің қалыптасуына өз үлесін тигізеді деген ойдамын. Форумның практикалық бөлімде отырысқа қатысушылардың көп балалы аналармен кездесуі және дәстүрлі қазақ салт дәстүрлерінің көрсетілімі өтті. Сондай-ақ достық, жас сарбаз, айбын үйірмелерінің оқушыларымен электронды вебтерге қарсы акция ұйымдастырылды. Іс-шара барысындағы сессияларда қазіргі қоғамда белең алған жағымсыз әдеттер тақырыбы және олармен күресу әдістері, нашақорлық пен әлімжеттіктің алдын алу, жыныстық тәрбие мәселелері талқыланды. Балаларға зиянды темекі құралдары, ішімдік құралдары, нашақорлыққа салынба солардың алдын алу, жыныстық тәрбие беру мәселелерін осы аналар өзіміз отырып талқылайтын боламыз. Әркім өзінің ойларын айтады және ұсыныстар әзірлейміз үкіметке. Аналар кеңесі отбасы институтын сақтау мен нығайтуда өскелең ұрпақты тәрбиелеуде жасөспірімдер арасындағы қылмыстың алдын алуда маңызды рөл атқарады. Кеңес әйелдердің құқықтық сауаттылық деңгейін арттыру бойынша консультациялық ақпараттық жұмыс жүргізеді. Мөлдір Садырхалиева, Виктор Протков, Нұрлан Шамғонов, ТДК 42 телеарнасы. Осы сәтке дейін келіп түскен жаңалықтар легі осындай болды. Осы және өзге де ақпараттарды әлеуметтік желілерден немесе ТДК42.kz сайтынан біле аласыздар. Келесі эфирде жүздескенше аман болайық. Жүргізушілерге киім үлгісін ұсынған Купер дүкені. Купер ерлерге арналған киім дүкені Сити Центр сауда ойын-сауық кешенінің 3-ші қабатында және Азия Мол сауда ойын-сауық орталығының 1-ші қабатында орналасқан. KKZ 170 мың теңгеге дейін қолма-қол ақшамен 170 теңгеге 30 күнге дейін шағын несие рәсімдеңіз. Мекенжайы бойынша Құрманғазы көшесі 167, Құрманғазы көшесі 80, солтүстік шығыс 47-2, Жәңгірхан көшесі 18-2. Тенго, Куке, немесе Хавадан 20 мың, 170 мың тенге аралығында шағын несие алыңыз. Және әлем бойынша саяхатты ұтып алыңыз. Ұтыс ойыны әр апта сайын.